Қайырлы күн. ТДК 42 арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Орал қаласында газ баллоны жарылды. Деркөл кентіндегі тұрғын үйдің бірінде болған оқиға салдарынан 41 жасар азаматша ауыр халде ауруханаға жеткізілді. Бүгінде жағдайы ауыр дейді денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметкері. Жарақат алған 1979 жылғы әйел адам оқыс оқиға кезінде үйде жалғыз болыпты. Жарылысқа не себеп болды? Мейірман Нұрманұлы айтады. 16 қараша күні өрт сөндіру қызметіне 14 сағат 26 минутта Деркөл ауылы ПДП-2 Бейімбет Майлин көшесінде орналасқан жеке тұрғын үйден өрт шыққаны жөнінде хабар келіп түсті. Жедел жеткен қызметкерлер арпалысқан жалынды 15 сағат 24 минутта азар дегенде оқшаулапты. Тілсіз жау толығымен 16 сағат 51 минутта ауыздықталды. Жалпы өрттің себебін тексеру кезінде 5 литрлік газ баллонының жарылғаны анықталған. Өрт орнында департаменттен 4 техника, 13 қызметкер жұмыс істеді. Жедел жәрдемнен 3 қызметкер, 1 единица техника, және полиция департаментінен 2 техника, 5 қызметкер жұмыс істеді. Жарылыс салдарынан жалпы ауданы 100 шаршы метрді құрайтын тұрғын үйдің қабырғасы мен шатыры жанып, опырылып құлаған. Бүгінде тұрғын үйдің тек бір қабырғасы қалыпты. Өрт орнынан күйік шалған 1979 жылғы азаматша қалалық көпбейінді ауруханаға дереу жеткізілді. 41 жасар азаматшаның денесін бірінші және екінші дәрежелі күйік шалған. Сол үйдің иесі екен. Екінші дәрежелі күйікпен қалалық көпбейінді ауруханаға жеткізілді. Денесінің 36-38% күйік шалған. Келген бойда жарақатпен қабылдау бөліміне жатқызылды. Бүгінде жағдайы ауыр. Жалпы Батыс Қазақстан облысында газ баллон жарылып, арты өртке ұласқан оқыс оқиға соңғы 3 жыл турасында тіркелмепті. Ал тұрғын үйлердегі өрттің саны артуда. Батыс Қазақстан облысында жыл басынан бері 524 өрт оқиғасы тіркелсе, соның 335-і жеке тұрғын үй секторында. Мейірман Нұрманұлы, Манарбек Кушалиев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Ақтауда жасөспірімдердің көбелесі видеоға түсіп қалған. Бейнетаспа әлеуметтік желілерде тарап, оқырмандар арасында шу көтерілді. Куәгерлердің айтуынша, оқиға 16 қазан күні сағат 16:00 шамасында Ақтаудағы 12-ші шағынаудандағы 22-ші үйдің жанында болған. Төбелес кезінде оқ атылғандай дыбыс шыққан. Осы кезде жасөспірімдердің жартысы қашып кетсе, қалғандары төбелесті жалғастыра берген. Оқиға орнына Ақтау қаласы полиция басқармасының полиция қызметкерлері шықты. Төбелеске қатысушылар анықталды. Кәмелетке толмағандар ата-аналары мен полиция басқармасына жеткізілді. Олармен профилактикалық әңгіме жүргізілді. Кәмелетке толмағандардың істер жөніндегі қызметкерлер іс материалдарын Ақтау қаласы әкімдігінің жанындағы кәмелетке толмағандардың құқықтарын қорғау жөніндегі комиссия жіберетін болады. Бұл төбелес жөнінде шағым түсіріп, ешкім 102 нөміріне қоңырау шалмаған. Сондай-ақ Маңғыстау облыстық ауруханасына жарақат алып түскен жоқ. Маңғыстау облысының полиция департаментінің баспасөз қызметі таратқан мәліметке сүйенсек, төбелес кезінде жасөспірімдер суық қару қолданбаған. Әсел Тұмашқызы, Амандық Аманқұлов, ТДК 42 телеарнасы, Маңғыстаудан. Маңғыстау облысы әкімдігі Бозжырада қонақ үй салу дауына қатысты мәлімдеме таратты. Ал табиғат жанашырлары мен қоғам белсенділері туристік нысан құрылысын шатқалдан қашық жерде жүзеге асыру қажеттігін айтып отыр. Дегенмен кейбір азаматтар бұл жоба ішкі туризмнің дамуына қарқын береді дегенді алға тартуда. Қалай десек те, ресми мәлімет бойынша Үстірт шоқысында ешқандай құрылыс басталған жоқ. Көпшіліктің көңілін күпті еткен мәселені Маңғыстаудағы меншікті тілшіміз Әсел Тұмашқызы зерделеп көрді. Бозжырада облыс орталығы Ақтаудан 300 шақырым қашықтықта орналасқан. Табиғат ананың өз қиялына ерік беріп, ақ түстерден ғажайып ландшафт жасаған Үстірт жазығы шыңдарының бір бөлігі. Биіктігі 250 метр. Маңғыстаудағы ең жарқын символ Қарақия ауданына қарасты Бозжыра шатқалында құрылыс жүргізіледі деген мәселеге қатысты аудан әкімі Қыдырберді Беков пікір білдірді. Бүгін күні қазір осы Бозжыра шатқалында да қазір тиісті жұмысшы тобы басында жүр. Біз қонақ үйлерді қайда саламыз, бутик отельдерді қайда орналастырамыз деген бағытта қазір жұмыстар басталып кетті. Жалпы инвестор тарапынан жер бөлу мәселесі жөнінде өтініш келіп түсті. Оны біз қарастырып жатырмыз. Әрине жер беру мәселесі құрылыс жұмыстарын салу ол қоғамдық тыңдау арқылы жүргізетін болады. Ал табиғат жанашырлары киелі орында құрылыс басталса, жазық далада жортып жүрген аңқы сүркіп, табиғи көрініс жоғалмай ма деген пікірде. Бұған себеп те бар дейді. Еуропа, Америка, ТМД елдерінен саяхатшылар тылсым сұлулықты көру үшін өркениеттен демаламын деп келеді. Ең бірінші ұсынысымыз ол жерде табиғатты қорғау заңнамасының талаптарын қатаң сақталуы. Яғни
ол жерде жабай ұшқан қаумалына кіретін болғандықтан бұл жер шатқалы, ол жерде заңбұзушылықтар байқалуы мүмкін. Шатқал маңында Сафари мейрамхана салу мәселесі өңірдегі қоғам белсенділерімен қызу талқыланды. Алдағы уақытта жобаның жалпы нұсқасы дайын болған жағдайда өңір жұртшылығына кеңінен таныстырылады. Жалпы статистикалық мәліметтерге сүйенетін болсақ, тамыз, қараша айларында Бозжыра шатқалына 2000-нан астам турист келген. Әсел Тұмашқызы, Амандық Аманқұлов, ТДК 42 телеарнасы, Маңғыстау облысынан. Атырауда қатерлі ісікке шалдыққандар 4000-нан асты. Өткен жылы жалпы көрсеткіш 1000-ға жуық адамға артса, биыл тағы 800-ге тарта науқас тіркелген. Мамандар көрсеткіш төмендегенімен арқаны кеңге салуға болмайтынын айтады. Өйткені айтпай келетін аурудан көз жұмғандар саны жыл сайын артып келеді. Толығырақ Атырау облыстық онкологиялық диспансеріне барып, күрделі отаға қатысып айтқан өңірдегі меншікті тілшіміз Аслан Жеңіс айтып берсін. Міне біз Атырау облыстық онкологиялық диспансердің отау жасау бөлімінде тұрмыз. Дәл қазір аққалатылар 64 жастағы науқасқа асқазанның қатерлі ісіне байланысты отау жасау үстінде. Жалпы мамандардың айтуы бойынша мұндай күрделі оталар 3-4 сағатқа созылатын көрінеді. Қауіпті кеселге шалдыққандардың бірі 64 жастағы ер адам. Асқазанда қатерлі ісік барын скринингтік тексеріс кезінде біліпті. Дерті денесінің әр жерімен деп мезеткен, бірнеше мәрте химиялық ем алыпты. Қазір науқасқа ақ қалатылар ісікті түбегейлі алып тастау үшін ота жасап жатыр. Ауқымды операция жасалайын деп жатыр. Асқазанның қатерлі ісігін алып тастау көлемі, отаның көлемі толықтай асқазанды алып тастаймыз. Бұндай ауқымды операция. Соған әзірленіп жатырмыз. Бұндай науқастар бізде өте көп кездеседі. Атырау облыстық онкологиялық диспансердің бас дәрігері соңғы уақытта сүт безі мен асқазанның қатерлі ісігімен ауыратындардың көбейгенін айтады. Бұл дерт өзге аурулармен салыстырғанда бірінші орында тұр. Одан кейінгісі өкпе, тері, әйелдердің жатыр ісік ауруы екен. Сорақсы сол қатерлі дерт жасарып бара жатқанын да тілге тиек етті. Біздер қазір байқап отырғанымыз жаңағы жастардың арасында қатерлі ісік анықталуы күшейіпті. Қазіргі таңда біздерде 30-35 шамасындағы әйел адамдарда жиі кездесіп тұр. Мамандар дертті дер кезінде анықтаса түбегейлі айығуға болатынын айтады. Ол үшін уақытылы скринингтен өтіп қажетті медициналық көмекті алуы тиіс. Өткен жылы ауруын асқындырған 330 науқас көз жұмса, биыл бұл көрсеткішке 10 дерек қосылды. Қатерлі ісік айтып келмейді, сондықтан жұрт ауруын асқындырып алады дейді мамандар. Атырауда жылына осы дерттен 340 адам көз жұмған, ең өкіншісі бұл көрсеткіш артып барады. Аслан Жеңісұлы, Хани Сағандықов, ТДК 42 телеарнасы, Атырау облысынан. Оралда жол апатынан 10 жасар бала қаза тапты. Оқиға бүгін сағат 9:10 шамасында Московская көшесінде болды. 22 жастағы жүргізуші қыз автокөлігімен 10 жасар баланы қағып кеткен. Жасөспірім ауыр халде көпбейінді ауруханаға жеткізілгенімен жансақтау бөлімінде көз жұмды. Қазіргі кезде Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. 10 жасар бала ауыр халде ауруханаға жеткізілген еді, бірақ алған жарақаттардың салдарынан аурухананың жансақтау бөлімінде көз жұмды. Іс бойынша тергеу әлі жалғасуда. Осы орайда барлық ата-аналарға жол ережелерін ескертіп отыруын, жүргізушілердің мұқияттықтарын сұраймын. Полиция департаментінің атынан баланың ата-анасына қайғыра көңіл айтамыз. Осыдан бірнеше жыл бұрын ашылған қатты тұрмыстық қалдықтарды сұрыптау зауыты жылына 700-800 тонна қоқысты сұрыптайды. Бұл зауыттың мүмкіндігі дұрыс пайдаланылмай отыр деген сөз. Сала мамандары сұрыпталған өнімнің аздығын кадр тапшылығымен түсіндіреді. Қазіргі таңда зауытта 40 шақты адам жұмыстануда, бірақ аталмыш кешенге 80 жұмысшы қажет. Облыстағы қатты тұрмыстық қалдықтарға арналған полигон мәселесі өте өзекті болып отыр. Өңірде 200-ден астам қатты тұрмыстық полигон бар, олардың көбі ауылдың қасында орналасқан. Барлығы дерлік экологиялық санитарлық талаптарға сәйкес келмейді. Жалпы Батыс Қазақстан облысында 200-ден астам қоқыс полигоны бар. Олардың екеуі ғана санитарлық экологиялық талаптарға сәйкес келеді. Солардың бірі мына Орал қаласында орналасқан қатты тұрмыстық қалдықтарға арналған полигон. Аталмыш полигон өткен ғасырдың 70-ші жылдары құрылған болатын. Оның аумағы 28 гектарды құрайды. Эколог мамандар облыс орталығында қоқыс полигонына байланысты мынандай уәждерін айтады. Бүгінгі облысымызда тек қана осы Орал қаласы мен Ақсай қаласындағы полигондары экологиялық талаптарға сай болып келеді. Дегенмен де бұл полигондардың жұмыс істеу уақыт мерзімі
көптен істегендіктен тозып келеді. Өркенетті елдер қатты тұрмыстық қалдықты қайта өңдеп, қоқыстың арқасында үй жылытып, электр жарығын алып отыр. Облыста да осындай жаңашылдықты қолданып, одан газ алсын деп, қоқыс полигонын сенімгерлік басқаруға берген еді. Бүгінде зауыт қоқысты сұрыптап жатыр. Ал жинақталған пластик пен әйнекті Ресейге саудалауда. Қазіргі таңда мамандар кордонды аулаларына жинап отыр. Кордонды енді өздеріңіз көріп тұрғандай ешқайда кетіп отырған жоқ. Жиналып тұрмыз. Оны өзіміз Россия границаға өткізбейді. Алматы қағаздарға, Алматыға жіберуге өзінің ақтамай жол ақысын. Осыдан бірнеше жыл бұрын қоқыс полигоны өзге аумаққа көшіріледі деп атқарушы билік сүйіншілеген болатын. Бүгінде аталмыш жобаның тек экономикалық негіздері жасақталуда. Жоспарлап жатқан жаңа полигонның аумағы өзіміз жоспарымызға сәйкес 70 гектарды құрау қажет. Яғни көлемі үлкен болуына байланысты ол да көптеген жылдар Орал қаласы тұрғындары үшін қызмет атқарады деген жоспарымыз бар. Жаңа қоқыс полигоны Орал қаласы мен Бәйтерек ауданында орналасады. Оның аумағы 70 гектар болады деп күтілуде. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК ТВ телеарнасы. Жақыныңа жанашыры бол. Оралда еріктілер қоғамдық көліктерде маска таратып, игі істерді жалғастырып жүр. Оған қоса жергілікті тұрғындарды санитария ережелерін ұстанып жүруге шақырды. Өкінішке орай, қазір халықтың көбі әлі де қамсыз. Бүгінгі шара барысында мыңнан аса бетперде таратылды. 8-ші қарашада қаулыға сәйкес көпшілік жүретін орындар мен қоғамдық көлікте бетперде кию міндеттелді. Өйткені Батыс қаласының облысындағы эпидемиология ахуал тұрақсыз. Ата жаман ауруды жұқтырғандардың саны артып келеді. Сол себепті адамдар көп шоғырланатын жерлер басты назарда. Негізгі міндет бақылау емес, қолғабыс болу. Айтқан сөзімізге дәлел ретінде бір топ еріктілер шаһардың орталық базарында түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Атап айтқанда, адамдар саны көп, қоғамдық көліктерде бетперделерді тегін таратты. Барлықтарыңыз бірге болыңыздар, біз біргеміз, ауырмаңыздар. Аталмыш шара барысында мыңнан аса бетперде берілді. Негізгі мақсат қала тұрғындарына бетперде киюді міндеттеу емес, оның маңыздылығын түсіндіру. Сіз арнайы масканы кие отырып, өзіңізді, қала берді, өзгені вирус жұқтырудан сақтайсыз. Қала тұрғындары аталмыш шараға оң көзқараста. Тегін таратылған маска артық болмаса анық. Ал бетперде тақпай жүрсеңіз, айыппұл арқалауыңыз мүмкін. Акция аясында жүргізушілерге үнпарақтар табысталды. Олар да жолаушылардың қауіпсіздігіне тікелей жауапты. Әрине, қазір көбі дұрыс түсініп, дұрыс қабылдап жатыр, себебі бастапқы кездегідей емес, бағана сырқат белең алғаннан кейін, ауру белең алғаннан кейін барлығы түсіністікпен қарап, барлығы негізі санитарлық талаптарды орындауға өздерінің үлесін тигізіп, негізі көп адамдар қазір маскада, автобустарда. Облыс бойынша COVID-19-дың 7527 жағдайы тіркелген. Індеттен 6961 адам сауығып кетсе, өкінішке орай 128 адам қайтыс болды. Мирман Нұрманұлы, Манарбек Кушалиев, Рустам Жұмашев, ТДК ТВ телеарнасы. Бүгінгі арналған жаңалықтар легі осындай болды, ал сөз кезегін әріптесім Сергей Уланов жалғастыратын болады. Спасибо, Еркебулан. Здравствуйте, уважаемые телезрители, в эфире телеканала ТДК-42, дневной выпуск новостей. Новости столицы. Стать пользователем Yegov.kz можно будет при помощи селфи. Об этом на заседании правительства сообщил министр цифрового развития Мусин. Он также рассказал, что его ведомство решило выводить онлайн-услуги на популярные интернет-платформы. Сейчас уже работает услуга регистрации индивидуальных предпринимателей через приложение некоторых банков. В планах провести оптимизацию самых популярных у населения госуслуг. Так в Казахстане будет изменена процедура регистрации авто в спеццонах. Со временем все сервисы станут электронными. Казахстанцам просто незачем будет ходить в цоны. Цифровизация многое в жизни казахстанцев уже упростила. Те же самые услуги по регистрации новорожденного. Раньше молодым родителям сразу после рождения ребенка нужно было бежать в цон, чтобы оформить свидетельство, подать документы на пособие и так далее. Сейчас все это можно сделать, только отправив свои данные по СМС. Чтобы получить справки из психо-, нарко-, противотуберкулезного диспансера для получения водительских прав, нужно было ехать в эти медорганизации. Сейчас их можно получить в один клик с помощью телеграм-бота, и уже через минуту они будут у вас на почте. То же самое касается штрафов. Если вы собираетесь за границу, раньше вы узнали бы о наличии у себя задолженности перед самым вылетом и столкнулись бы с неприятным фактом. Сейчас проверить себя по реестру должников и запретов на выезд можно также с помощью телеграм-бота. А через месяц, чтобы зайти на Yegov, вам достаточно будет сделать селфи. Қарапайым халық үшін Yegov-қа көшудің басты қиындығы
Для среднестатистического гражданина основная сложность перейти на ЕГОВ – это настройка ЭЦП, регистрация в базе мобильных граждан. Для решения этого вопроса на портале уже реализована регистрация при помощи биометрии. Теперь, чтобы стать пользователем ЕГОВ.КЗ, нужно просто нанести телефон на свое лицо. Сейчас уже тестируем в пилоте, планируем запустить до конца этого месяца. Представьте себе, казахстанцы ежегодно распечатывают 21 миллион электронных справок для предоставления в различные организации. Это колоссальные цифры. В год более 2 миллионов справок граждане получают только для трудоустройства, еще более 3 миллионов для предоставления в школы, 3 миллиона для получения жилья и 9 миллионов для различных госорганов. Уровень цифровизации позволяет нам избавиться от бумажной зависимости, говорят эксперты, отойти от адресной справки в том распечатанном виде, в котором мы привыкли ее видеть. В Казахстане будет изменена даже процедура регистрации авто в специальных зонах. Ежегодно в спеццоны для получения той или иной госуслуги обращается более 3 миллионов человек. Возникают большие очереди. Несмотря на то, что регистрация авто доступна онлайн, люди приходят напрямую в спеццон и тратят время. Согласно нового процесса, после того, как покупатель переводит деньги на счет покупателя, будет сразу меняться владелец авто. В итоге в спеццонах останется только услуги по выдаче водительских удостоверений, так как она требует сдачи экзаменов на автодромах. Бауыржан Шайхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК-42. К новостям из регионов. Новый мусорный полигон в Уральске будет в 2 раза больше действующего. Его площадь составит порядка 70 гектаров. Об этом сообщил руководитель городского отдела ЖКХ. Пока идет подготовка документов по строительству нового объекта. На старом полигоне с недавних пор налажена сортировка мусора. А вот с переработкой отходов до сих пор возникают проблемы. Полигон ТБО в Уральске был открыт в далеком 1975 году. С той поры бесперерывно туда сваливаются отходы со всего города. Согласно нормам, срок эксплуатации полигона уже истек, да и расширяющаяся территория города уже приблизилась к нему. Тем не менее, сюда продолжают вывозить мусор. Правда, проблему обещают решить. В области готовят новую территорию для вывоза мусора. Новый полигон расположится в районе Байтерек. Но пока все планы только на бумаге. Мы рассчитываем, что техническо-экономическое обоснование через госэкспертизу пройдет в следующем году, и дальше мы будем уже запрашивать деньги на создание нового ПСД. Совсем недавно на территории полигона наладили сортировку мусора. В день через нее проходит порядка 40 тонн отходов. Работают около 80 человек. Но сортировать зловонную и антисанитарную продукцию людям приходится руками. Оттого долго на рабочем месте здесь никто не задерживается. Машины приходят через весы в выгоревший ангар. Потом люди вручную сортируют. У каждого свои обязанности. Кто-то кордон, кто-то целлофан, пэт-бутылка, ПНД, алюминий, металл. Пэт-бутылку в Россию отправляем. Кордон сейчас никуда не принимает. Россия, граница закрыта, никуда не принимает. А в Алмату везти там не продать логистику. Получается, покупать местный мусор, производить из него новую продукцию и делать на этом деньги готовы, но только соседние государства. Как мы видим, иностранцы с довольно неплохим успехом перерабатывают казахстанский мусор. Как известно всем, мусорный бизнес – один из самых прибыльных во всем мире. Когда же местные компании дойдут до этого, неизвестно. Сегодня даже картон из-за действующего запрета на вывоз макулатуры за пределы республики в большом количестве лежит мертвым грузом. К тому же создает пожароопасную ситуацию на территории мусороперерабатывающего комплекса. Это еще раз доказывает то, что механизм местной переработки вторичного сырья абсолютно не налажен. Марина Горбук, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК-42. Вот уже вторую неделю тема призрака женщины в Западном Казахстане будоражит общественность. Акиму региона пришлось комментировать распространяемые слухи на брифинге в СЦК. Гали Искалиев заявил, что поручит полицейским проверить обстановку на месте. Вначале в интернете появились звуковые рассылки и вот это видео. В сообщениях утверждалось, что призрак светловолосой женщины разгуливает по дороге в окрестностях села Ханколь Каратабинского района. Видеоролик, как выяснилось, уже давно гуляет в соцсетях. Но журналисты спросили акима Западно-Казахстанской области, может, все-таки стоит проверить распространяемые сведения. Здесь какая-то, наверное, недостоверная информация есть или просто кто-то шутит.
Такой проблемы, я считаю, что нет у нас. Планируете как-то лично проверить или, может быть, отправить там спасателей либо других структур, да, чтобы проверили все-таки, потому что это видео тиражируется, да, значит, опасения людей, там они там даже уже жертвоприношения делали, чтобы вот этот призрак их больше не беспокоил. Хорошо, я поручу нашим службам полиции, чтобы они проверили. После этого комментария соцсети ответили новым роликом. Под музыку из фильма «Охотники за привидениями» три полицейские машины едут к месту назначения. В полицейском департаменте рассказали о первых шагах по выполнению поручения главы региона. Полковник полиции Жаншин Жанболат Жаскаратович поручил местной полицейской службе Каратюбинского отдела полиции проверить данный факт путем установления очевидцев и свидетелей. Кроме того, сотрудниками полиции будет проверена подлинность распространяемого видео. Записи. Отметим, что подобные истории всплывают в интернете с завидной регулярностью. Роман Копняев, Айбулат Джигапар, Александр Грабарев, ТДК 42. 9-й областной форум неправительственных организаций прошел в Уральске. Целью встречи стало обсуждение проблемных вопросов и поиск инструментов взаимодействия НПО с государственными органами. Какие темы были подняты в ходе встречи, знает наш корреспондент. 2020 оказался для всех неправительственных организаций непростым годом, но они продолжали работать в период, когда объявили чрезвычайное положение и карантин. Ведь помощь нуждающимся нужна всегда. Да и проводить мониторинг тех же самых аптек тоже нужно было регулярно. Руководители НПО отмечают, работы у них хватает, но и проблемы имеются. В первую очередь, как и для всего мира, для всей страны, это проблема, вот это ограничение. Мы не можем уехать, например, в село, провести какие-то мероприятия. У нас сейчас все проходит онлайн. Это очень не то, что мешает, а как-то непривычно. Мы, общественники, мы должны сами выехать, посмотреть, да, те же мониторинги. Да, это невозможно. Есть вещи, которые невозможны онлайн. На сегодняшний день в области насчитывается около 600 НПО, но только порядка 100 из них активно занимаются своей прямой деятельностью. Глава региона Галис Калиф отметил, НПО играют значимую роль в реализации мер социальной поддержки людей с ограниченными возможностями. Еще одним из вопросов, активно решаемых с помощью институтов гражданского общества, является обеспечение контроля за качеством оказания услуг населению. В этом направлении большую роль играет созданная в области специально мониторинговая группа, в состав которой входят руководители ряда НПО, общественные деятели, известные блогеры, депутаты маслихата и другие. Эти мониторинговые группы активно участвуют в реализации общественного и социального контроля, постоянно мониторят процессы благоустройства, строительства дорог и объектов социальной сферы, а также инфраструктуры. И надо сказать, что нарушения выявляют регулярно. Олег Великий, Мирбулат Джигапаров, Рустам Джумашев, телеканал ТДК 42. Споры вокруг строительства отеля в урочище Бозжыра не утихают. В тему вмешались власти Мангыстауской области. Экологи и общественные деятели говорят, что строительство туристического объекта нужно вести вдали от урочища. Другие уверены, что проект ускорит развитие внутреннего туризма. Урочище Бозжыра в Мангыстауской области – визитная карточка страны, как только его не называют. Мистическая долина, дух земли Аризона-Мангыстау. Сюда любят приезжать местные и туристы, чтобы воочию увидеть красоту, созданную природой. И многие уверены, что строительство отеля только все испортит. Сегодня в урочище Бозжыра рабочая группа начала строительство бутик-отеля. Заявка от инвестора по вопросу отведения земельного участка была получена. Сейчас мы этот вопрос рассматриваем. Решения пока окончательного нет. И, конечно, вопрос отвода земли под строительство будет осуществляться через общественные слушания. Экологи опасаются, что если здесь начнется строительство, дикие животные разбегутся, а природный ландшафт потеряет свою красоту и не будет пользоваться популярностью среди путешественников. Наша первая рекомендация – это чтобы строго соблюдалось требование экологического законодательства, ведь там при строительстве, если оно все-таки будет, могут быть допущены грубые нарушения. Проект строительства бутик-отеля горячо обсуждался и в социальных сетях, и большинство высказались против. По последней информации, урочище Бозжыра с августа по октябрь месяц посетили 2000 человек. Олег Великий, Асель Тумашказе, Аманды Каманкулов, Рустам Джумашев, телеканал ТДК 42, Мангыстауская область. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Смотрите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.